Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге сұхбат бағдарламасы. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми зерттеу институтының базасы аясында құрылған ERTV бағдарламасы және оның тұрақты бағдарламаларының бірі сұхбат бағдарламасы. Бүгінгі біздің бағдарламаның қонағы сонау киелі мекен Сыр өңірі, Жыр өңірінен арнайы бізге байланысқа шығып отырған, ұсынысымызды жерге тастамай қабыл алған ғылым жолындағы маман, ғылым жолындағы тұлға, Қызылорда қаласындағы бірден бір университет, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің ректоры Бейбіткүл Сәрсемханқызы Кәрімова ханым. Құрметті ректор Кәрімова ханым, біздің бағдарламамызға келіскеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Біздің дәстүрлі ең алғашқы сұрағымыздың бірі, студиямызға келген қонақтан бірінші сұрайтынымыз, және де біздің бағдарламаның негізгі принциптерінің бірі, ғылым жолында, білім жолында жүрген азаматтардың кісілік келбетін көрсетіп, елмен одан әрі етене таныстыру. Сол себепті де өзіңізбен таныссақ, ғылым жолына, білім жолына келуіңіз және де өз өмірбаяныңызды өзіңіз айтып берсеңіз. Рахмет, Еркінбек, мына біріншіден бағдарламаға шақырғандарыңызға рахмет. Екіншіден Қазақ Түрік университеті біз үшін де алыс емес, жақын жерде, көршіміз былайша айтқанда. Одан кейін Болатбек Серікбаевич осы біздің университетті кезінде өзі басқарған. Онда атап өту керек. Енді өмірбаяныма келетін болсам, мен 1972 жылы Алматы облысы Кеген ауданы Шырғанақ селосында қарапайым отбасында, көп балалы отбасында дүниеге келгенмін. 89 жылы сол мектепті медальмен бітіріп, Қазақ қыздар педагогикалық институтына түстім. Орыс тілі мен әдебиеті мамандығы бойынша 5 жыл оқып, үздік дипломға бітірдім. Қызыл диплом дейтіміз оның кезінде. Одан кейін сол еңбек жолымды сол университетте бастадым. Деканның орынбасары болып бастадым. Аспирантурада оқыдым. Сол 8 жыл деканның орынбасары болып қызмет атқарып, кафедрада оқытушылық қызметті қоса атқардым. Содан кейін 2006 жылы кандидаттық диссертациямды қорғадым. 2003-2008 жылдары Алматы үздіксіз білім беру университетінде оқу ісі жөніндегі проректор қызметін атқардым. 2008-2011 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жанында колледждің директоры болдым. Енді 2011 жылдан бастап, осы 2019 жылға дейін Астанада, Нұрсұлтан қаласында білім және ғылым министрлігі не қарасты оқулық республикалық ғылыми практикалық орталығын басқардым. Енді осы 2020 жылдың қаңтар айынан бері осы киелі шаңырақ Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде ректорлық қызмет атқарудамын. Жалпы осы өмірбаяным осы. Отбасында 7 баланың ішіндегі ең үлкені мен боламын. Сол ғылым жолын және мына басқарушылық қызметтерді бірге атқарып келе жатырмын. Жалпы өмірбаяным осы. Жақсы. Мынау жаңадан әлі бір жыл толмаған, өте жауапкершілігі мол қызметіңізге табыс тілейміз. Жетер жетістіктеріңіз көп болсын. Енді осы университет жайында, және де сіздің тағайындалуыңыз, және де университет осы аралыққа сізге дейін қандай жетістіктері болды, қысқаша тарихына тоқталып өтсеңіз, және де сонымен қатар университеттің болашаққа құрған сіздің көздеген мақсаттарыңыз, стратегияларыңызбен бөліссеңіз. Рахмет. Енді бұл университет, киелі шаңырақ деп отырмыз, осы Қызылорда жерінде, облыста, бұған дейін жалғыз мемлекеттік университет болған,
Bunun bastağı sonu 1937 yıldan bastaladı. 1937 yılı Kıyır Şıgıstağı Korey Pedagogikalık İnstitutu'nun Kızılordağa konus audaruu negizinde Kızılorda Pedagogikalık İnstitutu bolup aşılgan. Tarihi sonda jatır. Odan beri 1998 yılga deyin ar türlü atauları özgerip otırgan. 98 yılı Qorqut Ata atında Kızılorda Gumanitarlık Üniversitesi болган, сонымен Ыбырай Жақаев атындағы Қызылорда политехникалық институтымен бірігіп, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті болып қайта құрылған. Жалпы университеттің тарихы осы, сондықтан 84 жылдық университет тарихында талай жетістіктерге жеткен университет, киелі шаңырақ. Сондықтан да мен бұл жерге жаңа ректор қызметіне тағайындалуым мен үшін бір үлкен мәртебе, үлкен сенім, былайша айтқанда үлкен жүк, жауапкершілік деп айтқым келеді. Енді университеттің жетістіктеріне келетін болсақ, енді 84 жылғы университеттің жетістігі әрине көп, енді тоқталып өтсек, оны биылғы жылды айтатын болсақ, осы 2019-20 оқу жылы және мына 20-21 оқу жылын бастап отырмыз. Қиын кезеңде бастап отырмыз, өзіңіз білесіз. Елімізді жайлаған мына пандемия кезіне тап болып отырмыз былайша айтқан кезде. Сонда енді біз университетке жаңағы жат бұрын болмаған қашықтан оқытуға бірден наурыз айында көшіп кеттік. Сонда біздің университеттің оқытушылары жалпы өздерінің осындай қашықтан оқытуға деген дайындығын көрсетті былайша айтқан кезде. Ал енді мына 40 айына дайындалу үшін біз кәдімгі осы ақпараттандыру процесін қолға алдық, цифрландыру мәселесін қолға алдық, күшейттік осы мәселенің барлығын. Оқытушыларымыз, профессорлар құрамы осы биылғы жазда демалмады деп айтсақ болады, өйткені онлайн лекциялар дайындадық, видео лекциялар дайындады, одан кейін жаңа платформаларды меңгерді. Мына Курсера, MOOCs деген де жаңа бағдарламалар бар, платформалар. Ашық онлайн курстардан өтті. Не сөйтіп осы жаңа оқу жылына үлкен, былайша айтқанда, дайындықпен келдік деп айтуға болады. Сонымен қоса студенттеріміз де жалпы осы қашықтан оқытуға бірден бейімделіп кетті. Өйткені енді мектептерде біраз қиындық болғаны рас, ал енді университет саласында жүйесінде бізде бұған дейін де Платон жүйесі, Е-универ жүйесі, автоматтандырылған жүйелер жұмыс істеп отырған. Соның арқасында біз оқу процесінде былай кедергісіз кірдік деп айтуға болады. Ол бір. Екіншіден, осы педагог мәртебесінің биылғы заңның қабылдануына байланысты педагогикалық мамандықтарға деген қызығушылық пайда болды. Соның арқасында университет биыл педагогикалық мамандықтарға білім алушылар қатарына биыл грант саны көбейді. Егер бұлтырғы оқу жолында бізде 300-дей ғана бакалавриатқа грант түскен болса, грантқа оқуға түскен болса, биыл 520-дай грант түсті. Жалпы университетке 820 грант ұтып алды. Оны да бір жетістік деп атауға болады, өйткені бұлтырғы оқу жолында 1500 бала қабылданған болса, түлек биылғы жылы 2500, яғни биылғы қабылдау 66-67% өсіп отыр. Оның ішінде жаңағы қуантарлық жағдай, жүрді алтын белгі егерлері, үздік бітіргендер, талантты дарынды мектеп бітіруші түлектер биыл көптеп қабылданды. Одан кейінгі жетістігіміз, мына біздің жас мамандарымыз өздерінің диссертацияларын жақсы қорғап, PhD доктор атанып отырған ғалымдарымыздың саны көбейіп отыр. Одан кейін мына ғылыми жобаларға қатысу белсенділігі артып, жалпы ғылыми әлеуетіміз де
дамып, бір қарқынды, бір даму үстінде келе жатыр. Міне осындай бір жетістіктеріміз осы ғылым саласында, білім саласында осындай жұмыстар болып жатыр. Сонымен қоса жастардың стартап проекттары, мысал үшін, жаңадан жолға қойылып жатыр. Сондықтан жас мамандарды жұмысқа қабылдау, олардың жаңа жобаларын жүзеге асыру жолында қарқынды қазір жұмыстар істеліп жатыр. Міне осындай. Ал енді қандай біздің келешектегі мақсатымыз не десеңіз, енді ол басты мақсатымыз әрине бізде осы өмірімізге қажетті сапалы мамандар дайындау. Міне осы бағытта университет 2021-2025 жылдарға арналған өзінің стратегиялық бағдарламасын қазір дайындап отырмыз. Осы стратегиялық бағдарламада бізде ауқымды үлкен жоспарлар қойып отырмыз. Сол ауқымды жоспарларымызды біз жүзеге асырсақ, өзіңіз білесіз қазір заман күнде өзгеріп жатыр, сұраныс өзгеріп жатыр. Сондықтан біз мына өңірге ғана емес, республикамызға жалпы бәсекеге қабілетті мамандар дайындау, яғни нарықтың сұранысына сай мамандар дайындау ол бірінші кезекте болу керек. Оның үстіне қазір профстандарттар дейміз, кәсіби стандарттар шығып жатыр. Сол кәсіби стандарттарға сәйкес тағы бір жетістігіміз, біз мына білім беру бағдарламалардың барлығын қайта қарап шықтық. Сол қайта қарау арқылы биылғы оқу жылында, мысалы үшін, бір-екі мамандықтан химия мамандығы, информатика мамандығынан таза ағылшын тілінде топтар құрып отырмыз. Ал бұған дейін де топтар болған, бірақ үш тілді топтар болған, енді қазір осындай бір тілде ғана ағылшын тілінде топтар ашылды, оған үлкен дайындық керек болды. Енді келешектегі жоспарымыз осындай тағы да 9 инновациялық білім беру бағдарламасын дайындау. Одан тағы 3 ағылшын тілінде бағдарлама әзірлеу. Соны жүзеге асыру біздің алдағы мақсаттарымыздың бірі болып табылады. Сондықтан қос дипломды бағдарламалар, біріккен бағдарламалар, не осы бағдарламалар жүзеге асыру ойымызда бар. Жақсы. Қазақта бір жақсы сөз бар. Бітер істің қасына жақсы келер басына дейді. Жақсы толағай табыстарыңызбен бөлістіңіз. Бұлның барлығы да біздің келешекте мектеп бітіретін түлектерімізге үлкен университет тарапынан үлкен жарнама болды, ата-аналарға да деп білеміз. Және де біздің көрермендеріміз тек қана Қазақстанда емес, бүкіл Еуразия аймағында бар. Біз алдағы уақытта бұл сұхбатты әлеуметтік желілер арқылы және де басқа да біздің мүмкіндіктеріміз арқылы тарататын боламыз. Білмеген адамдар болашақта университет туралы кеңінен ақпарат іздегенде осы сіздің айтқан мәліметтеріңізбен үлкен ақпараттарға қанығады деп сенеміз. Жаңа әңгіме барысында айтып қалдыңыз, постдипломдық және де студенттердің ағылшын тілін білу заман талабы, осы бағытта шетелдік университеттермен байланыстарыңыз және де алып жатқан тәжірибелеріңіз туралы бөліссеңіз. Рахмет. Енді шетелдік тәжірибе қазір енді ол кең ауқымда барлық университеттер жүргізеді. Қазіргі таңда университет 120 жоғарғы оқу орнымен, ғылыми орталықтармен әріптестікте жұмыс істейміз. Қазір осы республикамызда жалпы осы академия ұтқырлық бағдарламасы жүзеге асырылуда. Осы академиялық бағдарлама, ұтқырлық бағдарламасы негізінде біздің студенттер қазіргі таңда Польша қаласы, Польшада Лодз университетінде, Кореяда Коннам университетінде, Түркияның біраз университеттерінде, тағы да Америка құрама штаттарында осындай университеттерде біздің білім алушылар өздерінің жаңа бір академиялық кезеңін академиялық ұтқырлықпен оқып келіп жатқан жағдайы бар. Сонымен қоса біз мына Кореядан өзімізге, бізде ағылшын тілі, корей тілі деген мамандықтарымыз бар. Ағылшын Қытай мамандарын дайындаймыз. Ағылшын араб деп, сондықтан да мына араб әмірлігімен оңтүстік Кореямен біз тығыз байланыстамыз және сол мемлекеттерден бізге оқытушылар келіп қызмет атқарады.
қызмет атқарады. Қазір осы биылғы оқу жылының өзінде біз қазір 3-4 мемлекеттен дәріс оқуға біз мына келісім шартқа отырып отырмыз. Қазір мына қашықтан оқыту жүйесі болғандықтан енді офлайн емес, онлайн дәріс оқуға шақырып отырмыз профессорларды. Ол мына Ұлыбританиядағы UCL университеті, одан кейін Түркиядан келіп отыр тағы да бір университет, Германияның Ахен университеті, Сингапурдың менеджмент университеті, міне осы университеттердің ғалымдары бізге дәріс оқуға келіп отыр. Яғни бұл халықаралық байланыстың маңыздылығы ол процессін жүзеге асыру, сонымен қатар үздік тәжірибелерді өзіміздің процессімізге енгізу болып табылады. Сондықтан осындай бағытта ғылыми қосымша ғылыми жұмыстар да ғылыми ізденістер де жүріп жатыр. Мына Erasmus Plus бағдарламасы аясында да біраз жұмыстар жүзеге асып жатыр. Жақсы. Қазір біздің оқытушы профессорлық құрамның деңгейін олардың шетелде жарияланған мақалалармен есептейтін болды. Бұл бағытта университеттің де біраз жеткен жетістігін білеміз. Біз сізбен сұхбаттасарда алдында университет туралы біраз мағлұматтар алған едік. Енді соны өзіміз айтқаннан гөрі сіздің айтқаныңыз әлдеқайда маңыздырақ, әлдеқайда қуаттырақ болады деп ойлаймыз. Университеттің мамандарының, оқытушы профессор құрамдарының шетелдік басылымдарда жарияланымдары және де оқу жылының басталуымен қатар президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың дәстүрі жыл сайынғы жолдау жолданды. Бұл да бір кездейсоқ жағдай емес. Жолдаудың негізгі басым бөлігінде білім, ғылым саласы туралы көптеген мәселелер айтылды, ортаға қойылды. Осы бағыттағы пікіріңізді және де ойыңызды білсек. Рахмет. Енді бұл жерде биылғы жолдау, Қасым Жомарт Кемелұлының жолдауы 1 қыркүйекте жарияланған, өте ауқымды мәселелерді қозғады, өте ауқымды мәселелерге тоқталды. Оның ішінде мына білім саласына, педагог мәртебесіне аса үлкен мән берілу қажеттігі айтылды. Сондағы ең басты бізге ұнағаны, мысалы үшін жастарды, жас ғалымдарды қолдау мәселесі. Жыл сайын 500 ғалымды шетелдік тәжірибелерден өткізу, одан кейін жас ғалымдарға гранттың берілуі, тағылымдамадан өтуге қаржыландыру мәселесі, проектілерді, не осы нәрсе өте үлкен бағыт деп есептейміз. Сондықтан бұл тұрғыда біздің енді ғалымдардың ғылыми жетістігі өте маңызды. Өткені кадрына қалқаралық рейтингта немесе қадырға қойылып отырған талаптардың барлығында осы рейтинг мәселесі алға қойылады. Өткені ол біздің әлемдік білім кеңістігіндегі, ғылым кеңістігіндегі орнымыз былайша айтқан кезде. Сондықтан қазір бірден бір біз мақсат қойып отырмыз, осы QS рейтингісіне кіру біздің стратегиялық жоспарымызда бар, осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Енді ғылыми әлеуетімізге келетін болсақ, бізде университетте қазір осы биылғы жылдың өзінде осы Scopus Web of Science журналдарында 77 ғылыми мақала жарияланды біздің оқытушыларымыздың. Сонымен қатар қар білім және ғылым министрлігі, ғылым комитеті жақсы жобаларды қаржыландырып отыр. Одан бұрын біз жаңағы финансирование грантовые деп айтамыз ғой, енді 3 жылда бір қаржыландыратын болса, қазір енді бүгінге дейін 300 конкурс жарияланды. Соған ғылыми жобалар іріктеліп әлі алынып жатыр. Қазір тағы да конкурс болып жатыр. Ол 28-ге дейін әлі құжаттар қабылдайды. Міне біз осы алдыңғы жобаларға, қазіргідей қабылданып атқан жобаларға университет тарапынан бұған дейін 40 шақты жоба дайындап жіберген болатынбыз. Қазір тағы да біздің ғалымдар 36 шамасында ғылыми жоба әзірлеп дайындап отыр.
не осы ғылыми жобалардың барлығы дерлік осы қазіргі заман талабына сай, қазіргі заман талабы сұранысына сай тақырыптарды қозғап, өзекті мәселелерді зерттеуде сол ғылыми тұжырымдамалар жасауға бағытталған жобалар. Міне осы нәрсенің барлығы осы біздің ғылыми әлеуетімізді арттырады деп есептейміз. Жақсы. Құрметті Бейбіткүл Сәрсенханқызы, сіз сыр өңірі, жыр өңірі Қызылордаға келген уақыттан бастап біз әлеуметтік желілерден және де басқа да ақпарат құралдарынан бақылап отырамыз. Өте белсенді, тек қана ғылым саласында шектеліп қалмай, облыстың ғылым қоғамдық саласына да белсенді араласып кеттіңіз. Осы бағыттағы сіздің шараларыңызды және де мақсат стратегияларыңызды өзіңіздің жеке соны білсек, бөліссек оқырмандармен. Рахмет. Енді бұл бағытта әрине қазір өзіңіз білесіз, партия ішілік праймериз өтіп атыр. Нұр Отан партиясының көшбасшымыз, елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев көшбасшы болып табылатын осы праймеризге қатысу мен үшін үлкен мәртебе. Енді осы өңірдің мынандай үлкен қара шаңырағын басқарып отырғаннан кейін бұл университеттің ғылыми әлеуеті, жалпы педагогикалық профессорлардың құрамы, одан кейін бізден бітіріп жатқан мамандардың қажеттілігі артып жатыр жылдан жылға. Сондықтан осы өңірдің дамуына біздің сапалы білім беруіміз өте маңызды. Сондықтан да мен осы праймеризге қатысуға бел будым. Себебі осы өңіріміздің экономикалық әлеуметтік дамуында атсалысу ең үлкен мақсат. Соның ішінде мына біздің Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасы дайындалды. Ол үлкен 7 бағытты қамтиды. Сол бағыттарды жүзеге асыруда мен өз басым қандай көмек көрсете аламын, қандай ұсыныстар айта аламын деген ой келіп, осы праймеризге қатысайын деп шештім. Сөйтіп жаңа басты 5 бағытты алдым. Ол бағыттардың ең маңыздысы ол педагог мәртебесіне байланысты. Ол заң қабылданды. Енді оның заңның жүзеге асырылуы педагогтардың мәртебесінің шынайы өсуіне өз үлесімді қосқым келеді. Бұл жерде айта кететін нәрсе, жаңа мен өз өмір баянымда айтқанда айттым ғой, университетте істедім, колледжде істедім, білім және ғылым министрлігінде істегенде орта білім саласына қатысты жұмыстарды істедім. Қазір қайтадан сонда мына білім берудің барлық сатысын көрдім деп айтсам болады. Сондықтан осы білім беру сатысы мектепке дейінгі білім, орта білім, кәсіптік білім, жоғарғы кәсіби білім, жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім, осылардың бір сабақтастығын қамтамасыз ету жолында жұмыс атқарсам деп ойлаймын. Осыны мен бағдарламаның бірінші жаңағы бағыты қылып алып отырмын. Одан кейінгі нәрсе жаңағы білімді ұрпақ тәрбиелеу бағытын алып отырмын. Онда жаңағы біздің сапалы мамандар дайындалмыз жатады. Міне, өткені өңірге, елімізге білімді жастар қажет. Үшінші бағыт жастар саясатын алып отырмын, яғни жастарды кәдімгі ерте қызметке тарту, осы еліміздің өркендеуіне өздерінің үлесін қосу бағытын алып отырмын. Одан кейін туризм бағытын алып отырмын. Өйткені біздің өңірде этнотуризмді, экотуризмді, космотуризмді дамытуға әбден мүмкіндіктер бар, үлкен мүмкіндіктер бар. Міне одан кейінгі бағыт мына Дария жағасында қала деп жобаны ұсынғым деп отыр. Ол өйткені білесіздер, экологиялық аймақ, сондықтан аймағымызды көгалдандыру, жасыл қала жасау, ол біздің мына денсаулыққа да жалпы тұрғындардың да көптеген мәселесін шешеді. Сондықтан міне осы негізгі басым 5 бағытты жүзеге асыру жолында өзімнің осындай бағдарламамды ұсынып отырмын. Жақсы, Бейбіткүл Сәрсенханқызы, дүбірлі додада сәттілік тілейміз. Тек қана жолыңыз ашық болсын. Келесі бір сұрағымыз,
Мынау жастар саясаты деп қалдыңыз. Жаңағы сіздің мынау праймериздегі бағдарламаңызды тағы да аша түскім келеді. Жастар саясаты дедіңіз. Университеттің ішіндегі жастар саясаты қазір мынау көбісі қашықтықтан оқыту жүйесіне көшкеннен соң университеттің студенттерінің тәрбие жағы, олармен жұмыс жасау қалай болып жатыр? Жақсы, рахмет. Енді біз осы студенттерге бір қолайлы орта туғызуымыз керек біріншіден. Сондықтан жастар саясатын осы университетте оқып жүріп, студенттер соған бейімделу керек. Үнемі олар біздің тек қана қоғамдық жұмыстарға немесе оқу процесінде ғана өздерін таныту керек емес. Олар біздің жалпы осы стратегияның дамуына, университеттің стратегиясын дамытуға, еліміздің стратегиясын дамытуға үлестерін қосу керек. Сондықтан біз осы студент жастарды қазірден бастап, бізде бір 19 студенттік жас жаңа ұйымдар бар. Сол ұйымдармен онлайн режимде, мынау санитарлық нормаларды сақтай отырып, офлайн режимде жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Мына бізде 19 ұйым бар, оның ішінде стартап проект жүргізетін жастар бар. Оларға арнайы бізде бір корпустан арнайы орын берілген. Сондықтан олар келіп сол жерде жаңа коворкинг орталығында өздерінің бизнес идеяларын, жалпы идеяларын жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Міне сондықтан биылғы бітірген түлектердің ішіндегі ең жақсы, мықты деген студенттерді біз өзімізге осы жерге жұмысқа алып қалдық. Осы жастар комитетіне жұмысқа алып қалдық. И сол арқылы олар басқа студенттермен де жұмыс жасап жатыр. Қазір біз үшін маңызды бірінші курс студенттері, өйткені олар жаңадан келіп отыр. Сондан осындай біздің өзіміздің жастарымыз сол бірінші курс студенттерімен жұмыс жасап жатыр. Сонымен қоса жастар мына волонтерлік жұмысты қолға алып жатыр. Өткенде осы пандемия жағдайында жаңа әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына барып көмек көрсету, мына жасыл қала деп жаңағы кеше көмек көрсетіп жатыр. Міне сондықтан жастарымыз біздің өте белсенді жұмыстар жасап жатыр. Жаңа идеялар, жаңа ойлар айтып жатқан жобалар бар. Міне сол жобаларды жүзеге асыруда бірінші кезекте осы біз жастарды қолдаймыз. Жақсы. Жалпы әңгіме басында айттық, мына қызметке келгеніңіз. Жалпы әрбір адам өзі бір қызметке келгенде адами тұрғыдан әлгі қызметті дамытуға іштей бір мақсат, жігер, бір жоспар қояды ғой. Сіздің де университетті алға сүйреуде қойған жоспарыңызбен бөлсек. Рахмет. Енді бірінші кезекте мен осы университетке келмес бұрын біз енді біраз сатылардан өттік қой, конкурстан өттік былайша айтқанда. Сонда мен бірінші осы өңірдің әлеуметтік экономикалық даму бағдарламасын зерттедім. Одан кейін жалпы университеттің әлеуетін зерттедім. Сондағы ең үлкен мақсат қып қойған менің мақсатым бұл жерде осы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетін кәсіпкерлік университет деңгейіне жеткізу. Яғни бұл жақта өңірді зерттейтін болсақ, біздің аймақта мына күріш өндірудің мысалы үшін 90% осы Қызылорда облысына тиесілі. Одан кейін балық шаруашылығы бар, ауыл шаруашылығы бар, мал шаруашылығы бар, тау кенісі бар, металлургия бар, логистика бар, туризм бар. Мынау керемет біздің мына археологиялық зерттеулер жүргізіп жатқан нелер бар екен, ғылыми ізденістер бар екен осы. Міне осының барлығын қарасам, ауқымы кең, мүмкіндігі бар университеттің. Яғни осы өңірдің әлеуметтік, экономикалық, саяси, рухани дамуына университеттің қосатын үлесі зор. Тек қана сол жұмысты жүйелі түрде ұйымдастыратын болсақ, мысалы үшін осы салардың барлығы, осы жаңағы аталып кеткен бүткіл сала өңірдегі, сол салалардың барлығы ғылыми жетістіктерді қажет етеді. Сондықтан осы университеттің ғылыми әлеуетін одан әрі дамыта отырып, міне осы өңірдің дамуына үлесімді қостам деген мақсатпен келдім. Одан кейінгі нәрсе, мына өңірде көп бітірушілер, білесіздер, өңірде қалғылар келмейді.
Олар көп жағдайда Алматыға барғысы келеді, Нұр-Сұлтан қаласына барғысы келеді, шет мемлекеттерде оқығысы келеді. Ал оны оқып, ол жақта бітіргеннен кейін қайтып, мына облысымызға қайтып келгісі келмейді. Сондықтан мына жас мамандарға, жас кадрларға резервтер дайындау, мысалы үшін ғылыми әлеуетін дамытуға, былайша айтқанда құштар емес жастар. Сондықтан міне осы өңірімізді бітірген түлектердің барлығының қызығушылығын арттырып, университеттің жаңағы тартымдылығын арттыру арқылы сол студенттерді өзімізде алып, осы университеттің мүддесіне, еліміздің мүддесіне қызмет етуге бағдарлау. Міне осы мақсатты мен үлкен мақсат етіп қойдым. Содан кейін барып, мына рейтинг деп жаңа алдында айтып кеттім, осы халықаралық рейтингтерге өңірлік те университеттердің сондай үлкен рейтингтерге жете алатындығын дәлелдегім келеді. Сол үшін осы барлық жинаған тәжірибемді осы салаға салып, жалпы осы өңірдегі университетті дамыту арқылы бір үлкен көрсеткіштерге жетсек деген бір үлкен ойым, мақсатым, тілегім деп айтуға болады. Жақсы, бізде сіздерге тілектес бір қазақ есебінде барлық арман, мақсат, жоспарларыңыздың орындалуына тілектестік ықыласымызды білдіреміз. Мынау оқу жылының басталған уақытында өздеріңіздей азаматтармен сұхбаттасу ол әрине өте қиын, себебі мынау оқу жылының жыл басталып жатыр. Былайша айтқан кезде сіздерге осы жылдың басталу тұсында бізге арнай уақыт бөліп және де басқа да саяси жұмыстарға қатысып жатсыз қоғамдық, осылардың арасынан бізге уақыт тапқаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Біздің көрермендер, оқырмандарымызға бір ыстық ықыласыңызбен бүгінгі бағдарламаны аяқтастық. Рахмет. Енді көрермендерімізге, жалпы елімізге біздің ниетіміз, ықыласымыз, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Мына қиын кезеңнен бәріміз аман есен өтейік. Жалпы елбасымыз, мемлекет президенті алдымызға қойып отырған үлкен мақсаттарға халық болып, жұрт болып жете берейік деп айтқым келеді. Сізге көп рахмет. Жақсы, біз де сізге үлкен рахмет айтамыз. Жаңадан басталған оқу жылы құтты болсын. Саяси, қоғамдық додаларда жолыңыз ашық болсын. Асығыңыз алшысынан түссін. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің сұхбат бағдарламасы осымен аяғына жетті. Бүгінгі біздің бағдарламада қонақта болған Қызылорда қаласындағы Қорқыт Ата Қызылорда университетінің ректоры Кәрімова Бейбіткүл Сәрсенханқызы. Уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет айтамыз, құрметті ректор ханым. Өзіңізге де рахмет. Сау болыңыздар, аман есен болыңыздар.